Ема, таң атып кепті ғой. Ема, сағат қанша болды екен? Мен деген кеш тұрған сияқтымын ба? Ё-моё, сағат 10:30 болыпты ғой. Ё-моё, қазір мен деген достарыммен амандасып жүрейін. Так, ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Око Нубик. Достар, қалайсыңдар? Так, достар, бүгінгі видеода мен сендерге өте керемет өзімнің, Нубиктің өмірінің қызықты оқиғаларын көрсететін боламын. Достар, видео басталмастан бұрын менің арнама жазылып кетіңіздер. Менің арнамда скоро 200 подписчик болады, достар. Сондықтан, достар, подписаться деген қызыл кнопканы басып кетейік және де комментарий толтырып, «Око Нубик топ» деп жазып кетіңдер және де, достар, лайктарыңды басып кетіңдер. Так, мен қорамда не болып жатыр? Ё-моё, мына жақтарға пауктар шабуыл жасаған ба, не бәле? Достар, қараңдаршы. Ема, достар, мен қолам барлығын паутиналар басып кетіпті. Қазір деген оларды мен алып тастауым керек. Қазір менде, короче, не бар ма, меч бар ма? Так, о, меч бар екен, достар. Е, өте керемет. Так, мына мусор тастай салайыншы. Түк, ой, мына қайға? Так, фалконнан лақтырып тастайын. Ой, жақсы, тұра берсінші. Так, достар, енді мен деген, короче, осы видеоны енді тырысып түсіріп жатырмын. Сондықтан, достар, осы видеоға лайктарыңды басып кетіңдер. Достар, мен сосын основной бірінші каналыма да жазылып кетіңдер, если че, болмасыңдар. Так, біздер деген бірінші, екінші, үшеу, так, так, төртеу және соңғы бесінші. Короче, бес паутинаны жинап алдық, достар. Енді, так, достар, енді мына жақтан қалай шығамын? Так, мынаны алып тастайыншы. Ой, қойларым шығып кетпесін. Так, о, идея ғой, короче, достар. Енді, достар, менде мына жаңағы паутинадан не жасауға болады, достар, білесіңдер ма? Комментарий жазып кетіңдер. Мына жақта мен огурцым өсіп кетті ғой тағы да, өткенде ғана алған сияқты едім. Жақсы, тұра берсін бұлар, әп әдемі болып тұр екен. Енді, достар, маған қазір верстак керек, верстак. Ағаш менде бар. Так, мына печкаға не істесек болады екен, ә? Осыны білмеймін, достар, комментарийға жазып кетіңдерші, қалай қолданады печканы. Так, достар, мына қараңдаршы, осы паутинадан мен не жасай аламын? Комментарийға жазып кетіңдер. И айтпақты, маған верстак керек, верстак. Так, верстак мен жасай аламын, достар. Верстак жасап алайық бірінші. И, достар, екінші, біздер деген бұны, так, мына босқа қойып қоямыз. Және, достар, біздер деген так, не жасай аламыз? Так, удочка, қармақ жасай аламыз, достар. Так, қармақ неге жасай алмай жатырмық? Неге жасауға болады ғой негізі? Блин, чё за фунчоза, достар? Не болып кетті, не болып кетті? Так, жасайын өз қолыммен. Так, блин, менде палка жоқ екен ғой, бәсе, достар. Так, төрт палка жасап аламыз және де біздер деген жаңағы қалмақты жасап аламыз. Қалмақ өте керемет, достар, маған өте керемет. Я, достар, лайктарыңды басып кетіңдер. Осыдан қалмас өте керемет қалмақ. Е, достар, маған бір ой келіп тұр. Қазір осы қармақпен, достар, біздер деген балық аулауға баратын боламыз, достар. Иху, рахатын ай, өте керемет. Достар, осы лайктарыңды басып кетіңдер, достар, ема, өтініш, достар. Енді менің арнамда 200 подписчик болғанда күшті болар еді, достар. Тезірек сөйтіп 200, 300, 400 деп дами береміз, достар. Так, біздер деген мына жақта, так, о, мына жақта су бар екен, достар. Давайте осы судан бірінші бастық. Так, мына жақта балық бар ма өзі, жоқ па или? Жақсы, давай осыдан бастай берейік. Жоқ болса жоқ, бал болса бал ғой, короче, достар. Е, достар, осы видеоға лайктарыңды міндетті түрде басып кетіңдер. Е, күшті болады сол кезде. Так, достар, енді, короче, не істейміз? Так, бізде балық түспейтін сияқты, достар. Че то деген біз ұзақ күтіп қалдық қазір. Енді, достар, менің арнама подписаться деген қызыл кнопканы басып кетіңдер және, достар, комментарий көп жазып кетіңдер, «Нубик алға» деп. Так, достар, мына жақтан бізде балық түспейді екен, сондықтан басқа өзен табамыз қазір деген. Так, айтпақшы, менде жительдердің үй жағында, ауылда бізде де, міне, достар, бізде дәу су бар екен. Осы судан балық аулайтын боламыз. Так, қалмақты бізде деген, так, мына қандай өте керемет көпіртіктен алады. Так, жібереміз қалмақты тыныш. Достар, біздерде көп сөйлеуге болмайды, походу, ше. Андай судың жағасында жай сөйлеу керек, әйтпесе балық түспей қоюы мүмкін. Так, давайте біз Достар, ана жақтан балықтар түс көрінбейді ғой, білмеймін. Так, жақсы, біле салып көрейік. Бал болса бал, жоқ болса жоқ, кетеміз, короче. Так, мынау қалмақтан өзі түсе ма, түспей ма? Ема, червяк. О, достар, бірдеңе келген, келе жатыр бірдеңе. Достар, қаламдас, бір балық ұстап алдым. Ема, достар, қаламдас, юху, алақай, достар, қаламдас, бір балық ұстап алдым. Ема, достар, мен қуаныштымын, алғашқы балығым ғой мынау менің. Так, достар, тағы да балық болу керек мына жақта. Так, мәссаған, кеш батып баратыр, өте күн батып баратыр, тезірек болайық, достар. Хотя бы бір үш балық па, төрт балық па аулап кетейік. Так, о, достар, достар, екінші балық ұстап алдым. Ема, достар, қалыңыз, өте керемет болды ғой мынау деген. Ема, достар, осы үшін лайктарыңды басып кетіңдер. Және, достар, мен келесі бөлімде не істейін, соны комментарияға жазып кетіңдер, мақұл ма, достар? Сендердің айтқандарың бойынша мен деген видеолар түсіретін боламын, достар. Короче, о, қараңдаршы, достар, қып қызыл балық түсті бізге, балық. О, өте керемет, достар, мәссаған. Қараңдаршы, достар, енді осы үшін қалайша лайктарыңды баспайсыңдар? Қараңдаршы, сендер үшін билеймін, қараңдар, көтпен билеймін ғой. Я, достар, енді деген мен деген қазір үйге қайтатын шығармын, достар. Қараңдаршы, бізде деген кеш батып кетті че то деген. Мына жақтан бізде балық түсе ма, түспей ма? Е мое, да. Ох, ё-моё, су деген сап салқын, өте керемет қой, достар. Ема, қалыңдас, өте керемет билеймін. Мәссаған, мына жақтан закат өте өте керемет көрінеді ғой, мына жақтан закат. Блин, мен қазір үйге қайтқым келіп тұр че то. Не қорқынышты болып тұр, достар, кеш батып қалады ғой мына жақта че то. Мына жительдерге не болған, достар? Өзінен өзі қуып жүр ғой. Так, блин, мәссаған, мына жақта, қалыңдас, достар, кеш батып жатыр, өте керемет болып. Я, достар, біздер деген өзіміздің үйімізге қайтатын боламыз, достар, енді деген. Так, мына жақтың, ой, блин, не болып кетті? Так, мына жақтың светтерінің бәрін жағып қояйық, достар, мына жақтікін жағып қояйық, мына жақтікін жағып қояйық, чтобы біздер деген, достар, қап қараңғы болмас үшін үйдің светтерін осылай жауып қоямыз, достар. Енді, достар, қараңдаршы, өте керемет. Так, менің ішім ауырып тұр, достар, білмеймін, не жеп қойғанымды, ішіп алайын. Ух, ё-моё, бір жеңілдеп қалдым ғой. Светті өшіре салайық, достар. Так, е е жауып алайық. Достар, мен ұйқым келіп жатыр че то деген. Мына жақтың светтерін жағып қояйыншы. Білмеймін, достар, мен үйде жалғызбын, че то қорқып тұрмын, блин. Так, мынау не біле? Ё-моё, дала қап қараңғы ғой, достар. Блин, мен қорқып тұрмын че то. Так, достар, мен болды, осыға осымен бүгінгі серия бітті. Сендермен бірге болған мен, Окон. Достар, давайте лайктан басып, каналға тіркеліп кетіңдер. Давайте, келесі видеода жолыққанша. Келесі бөлімде, достар, сендер нубтың не істегенін қалайсыңдар, соны комментарийға жазып кетіңдер. Келесі бөлімде қандай қызықты оқиғалар болады, соны жазып кетіңдер. Так, енді, достар, енді осы видеоға мен сендерден 50 лайк күтемін. 50 лайк жиналған соң келесі видеоны шығаратын боламын. Ура деймін, короче. Ал сендермен бірге болған мен, Окун. Давайте, достар, қайырлы түн. Светтердің бәрін өшірейін деп ұйықтаймын қазір, короче, күте. Так, светті өшіремін. Ой, мынау өшпей жатқан несі, блин? Қайт, жата берейікші, қашан.